Астаналықтар көліктен велосипедке ауысып жатыр. Күнделікті кептелістен шаршағандар үшін бұл таптырмас көлік. Сондықтан уақытын қадырын түсінетін жандар велосипедке отыруда. Көпшіліктің көңілінен шыққан Астана Байк әлеуметтік инновациялық жобасы биылда ауқымын кеңейтті. Мамандардың айтуынша, велосипедті қала тұрғындары транспорттық инфрақұрылым ретінде белсенді пайдалана бастапты. Бұған дәлел Астананың оң жағалауында жаңадан 21 велобекеттің ашылуы. Сол жағалауда толық қамтыған мамандар енді теміржол бекетіне қарай велобекеттер санын арттыруды жоспарлап отыр. Күн энергиясынан қуат алатын көліктің алғашқы жарты сағаты тегін. Ол үшін 5000 теңгеге карточкасын сатып алу керек. GPS-пен жабдықталған көлік құралы үнем назарда, дейді мамандар. Бұл жұмыстарға жалғасын табатын болады. Станцияларды орналастыру барысы бойынша біз станцияларды іске біртіндеп қоса беретін боламыз. Жыл соңына дейін қала тұрғындарына жалпы 150 станция қызмет атқаратын болады. Велосипедтер саны да ұлғайтылады. Яғни 150 станцияда бізде 1000-ға дейінгі велосипедтер қала тұрғындарына қызмет атқарады.